Өзгеде ақпарат, Шығыс Қазақстан облысында кенеден келер қауіп көбейді. Жұқпалы ауруларды тасымалдайтын жәндіктер жыл басталғалы бері 3000-нан астам адамды шаққан. Мұндай жайттардың көбі таулы жерлерде, яғни Алтай мен Глубокий аудандарында болып жатыр. 11 адамнан кене инфекциясы табылды. Жалпы мамандар жәндіктерден ауру жұқтыру қаупі әлі сейілмей тұрғанын айтады. Қазіргі күнде кенен энцефалитін жұқтырған 4 науқастың үшеуі толығымен арнайы ем қабылдап жазылып шықты. Бір науқас әзірге емді жалғастыруда. Қазіргі уақытта эндемиялық аумақтардың медициналық ұйымдарында кенен энцефалитіне қарсы иммуноглобулин препаратының қоры жеткілікті мөлшерде.